Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmetli musulman bауырлар және қымбатты қазақ елі. Дәл қазір елімізде отбасылық зорлық-зомбылыққа қарсы атты заң жобасы қызу талқыланып жатыр. Мен де Қазақстан азаматы ретінде, әке ретінде және өзінің бала-шағасының, ұрпағының болашағын уайымдайтын ата-ана ретінде бұл заңды қарап көрдім. Және біздің мұсылмандыққа да, біздің ата-бабамыздың салт дәстүріне де, мінез құлқына да сай келмейтін, тура келмейтін, ақылға сыймайтын баптарын байқадым. Бұл баптарды біздің құзырлы органда отырған ағаларымыз да байқады деп үміттенемін. Қазақ атамыз айтатын, балаңды аясаң, аяма дейтін. Бұл заң бізді осы құқықтан айырмақшы. Қалай ойлайсыз? Ешқандай ата-ана өзінің бала-шағасының болашағына балта шабатындай ұрып соқпайды. Ешқандай ата-ана өзінің бала-шағасын жаман болсын деп ұрмайды. Өзіміздің баламызды жақсылыққа шақырып жамандықтан қайыра алмасақ, өзіміздің баламыздың құйрығынан шапалақпен ұруға, ақыл айтуға қорқып отырсақ, өзіміздің баламыздың қателігін көрген кезде оның бетіне айта алмасақ, әлбетте кішкентай бала, қазақ атамыз айтатын, қатынды бастан, баланы жастан деп. Кішкентай бала жай сөзге түсінбейтін жағдайлар болады. Баламызға кішкене ұрсып сөйлей алмасақ, ұрсып сөйлеп қойған жағдайда ол бала барып шағымданып, әкесін соттатып жатса, әке мен баланы бірін-бірінен осылай айырып жатса, бұл заң қабылданып кететін болса, біздің елімізде азғындық көбеймесе азаймайды. Онсыз да мына азғындаған заманда талай отбасылар бала-шағасынан зиян шегіп, талай ата-аналар жүрегі жаралы болып отқан кезде, мынау заң қабылданып кететін болса, біздің елімізде отбасылық қайшылықтар көбеймесе, онда азаймайды. Сөз соңында осы құзырлы органда отырған ағаларымызға және халық қалаулылары, халқымыз үміттеніп, үміт артып, үмітімізді ақтайды деп сайлауда даусын беріп, сайлаған депутат ағаларымызға Алла тағала тауфиқ хидаят беріп, дәл осы қиын қыстау заманда осы мәселеге қатысты дұрыс шешім қабылдайды деп үміттенеміз. Елдің үмітін ақтайды деп үміттенеміз. Әлбетте мен жеке бұл заңға түбегейлі қарсымын және бүкіл қазақ елі бұл заңға қарсы деп ойлаймын. Алла тағала елімізге тыныштық берсін, амандық берсін. Алла тағала біздің елімізді қияметке дейін егеменді ислам елдерінен болуымызды нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.